Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған Аян Кейде. Короче, көп болды видео түсірмей кеткені. Енді біз бүгін видеода видео түсірмейміз. Ертең, достар, өте күшті видео сіздерді күтіп тұр. Өйткені сіздер маған қанша подписчик жинадыңыздар? 50 подписчик жинадыңыздар. Оны қоя тұрсаңыздар, «Кузницаның секреті» деген видеода өте көп просмотр, яғни 1000 адам көріпті. Соған өте көп рахмет. Ертең сіздерде немесе бүгін жақсы видео күтіп тұр. Сол үшін ұмытпай менің каналыма кіріп отырыңыздар. Айтпақшы, достар, бір каналға пиар жасайын деп едім. Ол Акахан KZ. Бұл өте көп күшті видеолар түсіреді. Осы Акахан KZ-ке тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бар жоғы 9 подписчик болып тұр. Одан да көпке жеткізіңіздер. Осымен көп видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар. Достар, ертең немесе бүгін сіздерде жақсы видео күтіп тұр. Сау болыңыздар.